Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Есту мен көру қабілеттері нашар балаларға арналған интернаттың құрылысы әлі күнге дейін аяқталмай келеді. Отсюда, особенно летом, алкоголики, вот эти вот бомжи, пьянки постоянные. Летом тут вообще страшно пройти. Зимой как-то не так, а летом вообще страшно туда пройти. Қаламыздағы жоғарғы оқу орындарының біріндегі лаборант қызметкер заңсыз іспен айналысы деп күдіктенуде. Ну, замечали за ней некоторые моменты, которые нас не устраивали, но никаких письменных заявлений от студентов не было. Астана қаласын ет, сүт, жұмыртқа, картоп өнімдерімен қамту үшін арнайы азық-түлік белдеуі құрылған. 5000 тоннадан астам картоп, 3600 тоннадан астам көкөністер сатылған болатын. Есту мен көру қабілеттері нашар балаларға арналған интернаттың құрылысы әлі күнге дейін аяқталмай келеді. Құрылыс жұмыстары 6 жылға созылған, жер маскүнемдері мен нашақорлардың бас қосатын орнына айналған. Бұдан басқа аталған нысанның айналасы қоқысқа толып, көрші мектептің берекесін қашыруда. Мәселенің анық қанығын тілшіміз Талғат Қалиұлы тарқатып көрсін. Қаламыздағы номер 101-ші мектебінің маңындағы мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған интернаттың құрылысы сонау 2008 жылы аяқталу керек еді. Алайда аталған нысан әлі күнге дейін белгісіз себептерден өз есігін аша алмай келеді. Құрылысына қомақты қаржы бөлінген ғимараттың бүгінгі көрінісі мынау. Пластиктік терезелерін сындырумен тоқталмаған бұзақылар қоршауларын құлатып, айналасын қоқысқа толтырған. Отсюда, особенно летом, алкоголики, вот эти вот бомжи. Жазғы уақытта бұл жерде жүру мүмкін емес. Маскүнемдер мен қаңғыбастардың барлығы осында жиналады. Бұл жерден өтуге қорқамыз. Бір нәрсе жасау керек. Аталмыш ғимаратты жабуға жет болмаса, қайтадан құрылысты бастау керек. Ең бастысы бұл ғимарат жергілікті билік өкілдерінің назарынан тыс қалған. Халықтың жанына да бататыны осы. Смотрю, долгострой этот, и жалко. Бұл ғимаратты салып жатқандарына көп болды, әлі аяқталмаған қаншама еңбек күші, уақыт, қаражат жұмсалды. Осы интернатқа бос боп тұр, көзімізге сынған терезелермен шашылған қоқыстар көрінеді. Мы работали здесь, на этом здании. Біз бұл ғимараттың ішін жуып тазалағанбыз, себебі 2008 жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін дайындау керек болды. Міне, көріп отырғандарыңыздай, бұл ғимаратқа ешкім кірген жоқ. Керісінше, құлайын деп жатыр. Ал әкімшіліктегілер бұл ғимараттың құрылысы жүргізіліп жатқанына сендірді. Сұхбат бермейміз деген шенеуліктер тіпті мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған интернат жақында қолданысқа беретінін де мәлімдеді. Қаншама қаражат жұмсалған бұл ғимараттың қазірде ешкімге керегі жоқ сияқты. Бұл жер тек нашақорлар мен маскүнемдердің ордасына айналған. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Берін Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Білім ордасындағы бұлық, қаламыздағы жоғарғы оқу орындарының біріндегі лаборант қызметкер заңсыз іспен айналысы деп күдіктенуде. Көмектесемін деген Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің өкілі әр студенттен 200-300 мың теңге алған көрінеді. Қаражатты қалтасына басқан ол кейіннен не уәдесін орындамай, не ақшасын қайтармай кеткен. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің студенттері лаборанттың атына полицияға шағым түсіріпті. Оқушылар оқу орнының өкілі оқуға байланысты қиындықтарын шешіп беремін деп ұсыныс жасаған екен. Қызметін 200-300 мың теңгеге бағалаған азаматша өз міндетін атқармай, алған ақшаларын да қайтармапты. Өз кезегінде білім ордасының басшылығы Назым Жанабаева есімді лаборант жұмыс істегендігін растады. Алайда Назым өткен жылдың қараша айында өз қалауымен жұмыстан шығып кеткен көрінеді. Университет басшылығы оның қызметінен кетуін осы мәселемен байланыстырып отыр. Жанабаева Назым работала у нас в техническом университете с января 2012 года по ноябрь 2013 года секретарем деканата горного факультета. Ну, за время работы, ну, честно говоря, такой положительной характеристику мы дать не можем. Была неаккуратной, неисполнительной и так далее. В результате чего пришлось с ней расстаться. Расстались по ее письменному заявлению и так далее. Ну, замечали за ней некоторые моменты, которые нас не устраивали, но никаких письменных заявлений от студентов не было. Әзірге студенттердің қанша ақшаларынан айырылғандары белгісіз. Ішкі істер органдарында аталған іс қарастырылу үстінде.
Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Кириллық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Баға өскені жоқ, өспейді де. Билік басындағылар осылайша инфляция белгіленген дәлізден шықпай отыр деп халықты барынша сендіруде. Тіпті жергілікті шенеуліктер қалалық дүкен супермаркет құндарын тексеретін арнайы топта құрды. Олар көрмеген азық-түлік, техника, дәрі-дәрмектегі олқылықты әрбір қарағандылық жедел байланыс телефоны арқылы хабар бере алады. Бағаның өсу қарапайым тұрғын үшін үлкен ауыртпалық болып тұрмысқа салмағын салатыны айдан анық. Онымен қоса борандатып келген доллар мәселесі де баршаны абыржытты. Бағаны тұрақтандыру мақсатында Қарағанды қаласының әкімі Мейрам Смағұловтың тапсырмасымен арнайы 5 топта құрылды. Это отвечает отдел сельского хозяйства, непродовольственные, там коммунальные услуги. И пятый – это контроль над реализацией медикаментов. Бүгінгі таңда қаламызда 20 әлеуметтік павильондар жұмыс істесе, онда дастарханға керектінің бәрін табасың. Ырсал Сартпаевтың айтуынша, ол сауда орталығында өткен жылдан бері баға өзгертілмеген. Как было хлеб 40 тенге, остался 40 тенге. Мука 49 тенге была, значит, сегодня 40 тенге. Сахар 128 тенге, рис 128 тенге. Это ежедневный контроль над этим ведет наш отдел сельского хозяйства. Құрметті қарағандылықтар, естеріңізге сала кетсек, ертең ауыл шаруашылық жәрмеңкесі болады. Қала тұрғындарына тиімді бағада Абай, Бұқар, Жырау, Асакаров, Ақтоғай аудандарынан азық-түлік сатылады. Аталмыш жәрменке юбилейный турист Гринмарт дүкендерінің алдында болады. Және Пришахтинск елді мекенінде орналасқан орталық сауда үйінде Сұрыптаудағы Феникс дүкеніне келіп, керек жарақтарыңызды алуларыңызға болады. Тағы құрметті қала тұрғындары және қонақтар, егерде бағаның көтерме құнын көре қалсаңыздар 42-02-20, 41-13-53, 45-26-10 жедел байланыс телефонына хабарласыңыздар. Астана қаласын ет, сүт, жұмыртқа, картоп өнімдерімен қамту үшін арнайы азық-түлік белдеуі құрылған. Қарағанды облысында аталмыш белдеуге 4 аудан енеді екен. Жылдағы дәстүр бойынша бас қаладағы жәрменкеде бұл аймақтардың тағамдық тауарлары да сатылуда. Үстіміздегі жылы да астаналықтарға картоп пен басқа ауыл шаруашылық өнімдері жіберілді. Қарағанды облысында азық-түлік белдеуіне Бұқар, Жырау, Асакаров, Абай, Нұра аудандары кіреді. Олар Астана, Қарағанды қалаларын азық-түлікпен жабдықтап келеді. 2014 жылдан бастап аймағымызда 520 миллион данадан астам жұмыртқа, 48 мың тоннадан астам тірі салмақтағы ет және 148 тоннадан астам сүт өнімдері өндірілген. Ал 2013 жылдан бастап облысымыздың 4 ауданының ауыл шаруашылығы өнімдері қолжетімді бағамен Астана қаласында сатылуда. Шаруа қожалықтары мен 4 ауданның Астана қаласында 8 мыңнан астам сүт өнімдері, 130 миллионнан астам жұмыртқа, 4 мыңнан астам ет, 5 мың тоннадан астам картоп, 3600 тоннадан астам көкөністер сатылған болатын. Бұқар, Жырау ауданы Ростов ауылдық округіндегі шаруа қожалықтары егістік өнімдерімен айналысады. Шара аясында Ростов ауылдық округі Киров шаруашылығында жай кезде 200-ге тарта жұмыскер болса, науқан уақытында 600-ге тарта адам жұмыс істейді. Шаруашылықта 12 тоннаға есептелген 8 қойма бар. Онда қыстық егіс өнімдер сақталады. Халықты арзан азық-түлікпен қамту мақсатында Киров бөлімшесінен 15 тонна картоп Астана қаласына жіберілді. Этот картофель уходит по цене 60 тенге за килограмм. Был Аладдин атты голландық қызыл картоптың тұқымы. Біз оны килограмм 60 тенгеге беріп отырмыз. Оны ауыл шаруашылық мекемесі астаналықтарға нарықтық базардан арзан бағамен сатады. Бұл картоп дәмі тәтті, ерекше сұрып, сондықтан астаналықтарға ойлаймын. Ауыл шаруашылық басқармасының басшылығы Қарағанды Астана қалаларын азық-түлікпен қамту үшін қажетті бағдарламалар жасалған. Сенбілік жәрменкелер ұйымдастырылып, әлеуметтік павильондарда ауыл шаруашылық өнімдері құны төмен бағамен сатылуда. Жәнібек Нәріп, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағанды болашақ университеті халықаралық ғылыми практикалық конференция өткізді. Онда жалпы заманауи әлемдік мәселелермен қатар еліміздің даму жолдарындағы тақырыптар қозғалды. Әлем елдері ғалымдарының осы конференцияға жолдаған ғылыми зерттеулері 8 томдық жинақ болған. Ғылыми конференция 15 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Бұл жолғы ғылыми кеңес заманауи әлемдегі ғылым мен білім атты тақырыпта өткізілді. Онда әр елден жіберілген мыңға тарта ғылыми еңбек қарастырылды. Әлем ғалымдарының кеңесінде экономика, құқық, жаңа технология, қоғамды заманауи ақпараттандыру, тіл білімі сияқты түрлі мәселелер қарастырылған. Бұл шараның нәтижесі де жылдан жылға артып келеді дейді Қарағанды облыстық мәслихатының төрағасы. Онымен өткен жылдармен білем, бірнеше 100 миллионға жуық мемлекет қаржыландыратын ақшаны біздің ғалымдарымыздың тауып, және соны іске жаратып, және оны ғылымға үлес қосып отырғаны бізді өте қатты қуантады. Мен сол еңбектеріңізді әрі қарай дамыта берулеріңізге, біздің магистрлерімізге. Университеттің ғалымдарының айтуынша, осындай әр тарапты ғылымды дамытуда болашақ университеті Жапония, Қытай, Түркия сияқты өркениетті елдермен тығыз қарым-қатынас орнатқан. Елбасы жолдауында да көрсетілген жоғары потенциалды бәсекеге қабілетті кадрлар дайындау заман талабы. Бүгінгі шарада сондай атқарылып жатқан жұмыстардың бір көрінісі ғана. Елбасы жолдауында жоғары оқу орындарында модернизациялық жүйе енгізіп, білікті маман дайындау қажеттігін баса айтқан. Жастардың кәсіби білімге қалыптасуы мектеп қабырғасынан басталады. Біз сондықтан балаларды жас кезінен бастап, үлкен ғылыми дәрістердің өзінде тиімді жүйемен оқытуға тиіспіз. Шара барысында көтерілген ғылыми тұжырымдар мен ойлар еліміздің дамуына ықпал жасамақ. Ғылыми жинақта жазылған өзекті зерттеу мақалалар қолданысқа енгізіліп, болашақта мемлекеттің қолдауымен жүзеге аспақ. Жаңабек Нарф, Олжас Қаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Облыс әкімшілігінде аймақ басшысы Бауыржан Әбдішевтің қатысуымен селекторлық кеңес өтті. Кезекті жиында мүгедектер мәселесі қаралды. Аймағымыздағы ауыл қалалардың әкімдеріне бірқатар тапсырмалар жүктелді. Оның бастысы жұмыс беруші мекемелермен бірлесіп, еңбек жәрмеңкелерін жиі өткізу болды. Аймағымызда бүгінгі таңда 55 мыңға жуық мүгедек жандар болса, оның 4 мыңы балалар. Ал оның 42 мыңға жуығы еңбекке қабілетті көрінеді. Осы құлаққа жағымды санның тек 3,3% ғана жұмыс істейді екен. Десе де облысымыз республика бойынша мүгедектерді жұмыспен қамтуда бірінші орында тұр. Осы көрсеткішімізбен елімізде алдыңғы орынға шығып отырмыз. Алайда біздің облыстың көлемі басқаларға қарағанда үлкен екенін ескерсек, онда тағы да біршама жұмыстар атқарылуы тиіс. Тоқтамауымыз керек. Әкімшілік отырысында жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасы да талқыға түсті. Тума мүгедектен бөлек өмірдің ауыр соққысынан мүмкіндіктері шектелгендерге жұмыс орнынан шықпай жалғастыру мәселесі де көтерілді. Нашли возможность, если он уже не может в силу своей инвалидности выполнять ту или иную работу по своим должностным обязанностям, значит его нужно переобучить на другую специальность. Это очень важно. И тогда мы не получим ту армию безработных, которых у нас говорят, мы не имеем работы. Қазақстан мүгедектер үшін кедергісіз аймаққа айналуы тиіс. Бұл елбасы тапсырған міндетінің бірі ғана. Ал облыс әкімінің қала басшыларына жүктеген міндеті бос орындар жәрмеңкесі. Оның алғашқысы да іске қосылып кетті. Жарымжан жандарда қоғамнан өз сыбағаларын алуға ұмтылуда. Қарағандыда мүмкіндігі шектеулі жандарға арнайы жәрмеңке ұйымдастырылды. Елбасының тапсырмасын жүзеге асыру мақсатында Нұр Отан партиясы кедергісіз келешек жобасын іске қосып, аймағымыздағы 200-ге жуық бос орындарды ұсынды. Мүмкіндігі шектеулі жандар жұмыс істеп, іс бастауға ниетті. Бүгінгі қоғамдағы өзекті мәселенің бірі де осы. Арнайы еңбек жәрмеңкесінде Қарағанды қаласының өзінен 100-ден астам жарым жандар жұмыс сұрап келген көрінеді. Ал 25 кәсіпорын мен 20 мемлекеттік мекемелер 200-ден астам бос орындарын ұсыныпты. Оның 15 орнына мүгедек жандар орналасып та қойыпты. Цель данного мероприятия заключается в предоставлении диалоговой площадки работодателям и лицам с ограниченными возможностями, инвалидам. На данном этапе посетило более 100 человек, около 15 вопросов уже решены, то есть лица с ограниченными возможностями. Ал Жандос Сарсекеев екінші топ мүгедегі қаламыздың Қарағанды мемлекеттік политехникалық колледжінің 3-ші курс студенті. Жәрмеңкенің қаламызға келгеніне қуанған ол бұл шараға асығыс жетіпті. Қарағандылық азаматтың еңбекке араласып, өз ісін ашпақшы ойы да бар көрінеді. Болашақта өзіме бір кәсіп ашып,
өз алдыма жұмыс істегім келеді, ешкімге көмектес қаратпай. Оған енді мүмкіндік бар ғой. Мүмкіндік, мемлекетте мүмкіндік болып тұр бәрі. Қазақ жетімі мен жесірін жылатпаған дана халық осыған дейін көптеген жылаған, сүрінген өмірдің бар ашысының дәмін татқан жаралы жандар көлеңкеден қалып жататын. Оларға жарқын болашақ ашушы осындай игі шараның дәстүрлі жалғасы боларына үміттенейік. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша Қарағандыдағы Сбербанк барлық көрсеткіштердің қарқынды өсуін паш етті. Қаржы институт өзінің активтерін ұлғайтып, Қазақстан банктер арасында алғашқы қатардан орын алуда. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы бойынша өткен жылы 17 жобаны жүзеге асырып, моноқалаларды дамытудағы 2 жобаны қарады. Халықаралық қаржылық есепке сәйкес Қарағанды филиалындағы Сбербанктың меншік капиталы 2013 жылы 103%-ға дейін ұлғайды. Заңды тұлғалар бойынша несие портфелі 47%-ге дейін. Клиенттерінің саны болса 176%-ға шарықтап кетіпті. Ал 61,9 миллиард теңгеден астам сомада елдің нақты экономика секторын қаржыландырды. Енді республикада бірінші болып моноқалалар бағдарламасы бойынша несиені бекітіп рәсімдеді. Сбербанк является активным участником поддержки государственных программ малого и среднего бизнеса. Сбербанк бизнестің жол картасы мемлекеттік бағдарлама аясында 17 жобаны растап, энергетика саласында 14 миллиард теңге жоғары сома бөлді. Ал моно қалаларды дамыту бағдарламасы бойынша 2 жобаны жүзеге асырып, 200 миллион теңге көлемінде несие бекітті. Ол шахта кәсіпкерлігінің жобасы құрылыс материалдарын өндіруге және импорт өнімдерін отандық өніммен ауыстыруға бағытталған. Бұдан өзге банктың қарқынды дамуына орай жаңа жұмыс орындарымен 2 филиал ашылды. Ал 2014 жылға анағұрлым жоспарлары да бар көрінеді. Қызметкерлер жұмысының тиімділігін арттыру үшін банк жыл сайын өзінің әлеуметтік бағдарламасын жақсартып отырады. Бүгінгі күні оның ішінде тек көрсетілетін қызметтердің стандартты пакеті емес, сонымен қатар білім деңгейін көтеру мақсатында оқыту бар. 2014 жылғы жоспарымыз өте көп. Біз клиенттерімізге олардың бизнесте де, үйде де өз жоспарларының жүзеге асырылуы үшін жоғары сервис бәсекеге төзімді банк өнімдерінің тізбесін ұсынамыз. Әрине тағы банктің тірегі бұл қоғам алдындағы жауапкершілік, сенімділік, жаңа технология және клиентке бағытта болып табылады. Қазіргі таңда Қаржы институты Қарағанды қаласындағы бөлімшесінің кез келген тұтынушысы Сбербанктік банктің өнімдерінің барлық түрін ала алады. Мұнда жеке және заңды тұлғаларға есеп айырысу, кассалық қызмет көрсету, айырбастау және аударма операциялары, жол чектері мен операциялар, жеке және заңды тұлғаларды несиелеу, салымдарды қабылдау және банктік карталарға қызмет көрсету жүргізіледі. Сонымен қатар банктік технологиялар түскен сұранымдарды аз уақытта өңдеуге, талдауға және орындауға мүмкіндік береді. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюн, сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін ұсынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтар тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топтар. Алюгал алюмин профильдері бұл заманауи, төзімді, абырой болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен Алюгал фирмасының өнімдері біздің ауа райымызға бейімделген. Алюминий профильдері. Бұл Алюгал. Бұл бүгінге келіп түскен соңғы жаңалық болатын. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Демалыстарыңыз сәтті өтсін ағай.